Қытай бортында екі экипаж мүшесі бар Шэньчжоу 11 ғарыш кемесін ұшырды. Бортта екі тайконавт бар. Шэньчжоу 11 алдағы екі тәуліктің ішінде 393 шақырым биіктіктегі Тяньбун 2 орбиталды зертханасымен түйіседі. Ғарышкерлер орбиталды зертханада бір ай болады. Бұл Қытай тарихындағы рекордтық миссия. Тайконавт Цин Хайпен осымен үшінші рет, ал Тяньбун тұңғыш рет алға ғарышқа аттанды. Экипаж орбитада медициналық ғылыми сынақтар жасайды. Әрбір миссия мен үшін өте жауапты. Оны орындау үшін барымды салып дайындаламын. Бұл саладағы тәжірибем 18 жыл. Екі мәрте ғарыш құштым. Қаншама шыңдалдым. Тәжірибем толысып, өзіме деген сенімділігім артты. Бұл миссиядағы жауапкершілікті сезініп, отанымның сенімін ақтауға дайынмын. Ал бұл күндері шетелде сапармен жүрген Қытай Халық Республикасының төрағасы осы миссияға қатысушылар мен ғарышкерлерді құттықтады. Қытайдың ғарышты игеруі ілгерілеп, ірі ғарыш державасына айналамыз деп сенеді. Жалпы көршіміздің ғарышты игерудегі амбициясы жоғары. Жоспар бойынша Қытай айға адам қондырып, тіпті Марсқа пилотсыз кеме ұшырмақ ниетте. Ал 2017 жылдың сәуір айында Қытай Тяньгун 2 деп аталатын ғарыш стансасына қажетті жүктерді жеткізу үшін алғашқы қытайлық жүк кемесі Тяньчжоу 1 ұшырады. Естеріңізге салайық, Қытай 1970 жылы тұңғыш рет жасанды жер серігін ұшырды. Ал ғарыш бағдарламасы 50 жылдан бері дамып келеді.